Ең алдымен атысқа кукурузный крупамыз сабаламыз. Одан кейін жақсылап жуамыз. Мен үнемі бір рет жуып аламын. Қандай да каша болмасын, осылап бір рет жуып аламын. Кейін үстіне су құямын. Бір бокал су құйдым. Енді осын қайнатамыз. Не кашамыз қайнаватыр. Же-же араластырып тұру керек, асты қатып қалмау керек. Кейін үстінен сливочное масло саламыз. Үстіне 3 ас қасық шекер. 1,5 стакан сүт құямын. Енді астын жиі-жиі қозғап тұруымыз керек, әйтпесе асты қатып қалады. Не біздің кашамыз қайнады, енді астын жай қойып 15 минутта пісіріп аламыз. Не біздің кашаларымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер менің каналымдағы мәзірлер ұнайтын болса, каналыма жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.